Жақсылық жаншуағы тұрмысы төмен отбасыларға және төтенше жағдайлардан зардап шегушілерге әлеуметтік көмек көрсететін Қызыл Жартай қоғамдық бірлестігі елімізде өз жұмысын жалғастыруда. Ұйымның облыстық филиалы ерікті жастарды игі істердің ұйытқысы болуға шақыру мақсатында ашық есік күні шарасын өткізді. Қызыл Жартай қоғамы табиғи апаттардан, саяси қақтығыстардан запа шеккен адамдарға қол ұшын созып, әлемде бейбітшілікке үндейтін халықаралық ірі қозғалыс. Бүгінде еліміздің әрбір аймағында қоғамдық бірлестіктің филиалдары жұмыс істейді. Олар мемлекеттік мекемелермен және үкіметтік емес ұйымдармен тығыз байланыста. Жуырда Жайық өңіріндегі филиалы жаңа ғимаратқа көшіріліп, ашық есік күні шарасы өткізілді. Филиал будет проводить свою деятельность. Бүгінде ұйымның облыстық филиалына жақсылыққа жаны құмар ерікті жастар жиналды. Біз көмекке мұқтаж адамдарға әрқашан көмек қолын созуға әзірміз. Жалғызбасты аналар мен қарияларға, көп балалы отбасыларға әлеуметтік қолдау көрсетудеміз. Туберкулез, СПИД сынды қауіпті дерттердің алдын алу шараларын жүргіземіз. Қазір бірлестік кеңсесі Сарайшық көшесі 44-те 2 мекенжайында орналасқан. Көмекке зәру жандар 50 01 32 нөміріне қоңырау шалуына болады. Қолымыздан келгенше қолдауға дайынбыз.